Президент бекіткен латын әліпбиіне бүкіл Қазақстан ұлты мен ұлысына қарамай бір үйдің баласындай көшуі тиіс. Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығы жарық көре сала жұртты тарихи күнмен құттықтауға жиналған қазақ зиялылары осылай дейді. Ал жаңа алфавитте бүкіл елдің сынына ұшыраған диграф пен дәйекшелер жоқ. Есесіне алты әріптің төбесінен ноқат қойылып, бірнеше әріп біріктіріліпті. Ал кириллицадағы ю, я, ш, ц сияқты әріптер мүлдем кездеспейді. Сонымен мамандар не дейді? Қазақ елі латын әліпбиіне қашан көшетін болды? Гүлбанова Әниятқызы анықтауға тырысты. Латын графикасына негізделген қазақ тілі әліпбиінің соңғы әрі нақты нұсқасын жұрттың сынауға мұршасы да болмай қалды. Жаңа алфавит президент жарлыққа қол қойғаннан кейін жарық көріп ұсынылды. Сонымен жаңа нұсқада 32 таңба бар. Олардың алтауының төбесіне үтір, яғни акут қойылған. С пен аш бірігіп ш, с мен аш че болады. Ноқатсыз э, и мен қысқа идің, ха мен ха рөлін жалғыз аш атқарады. Ал кириллицадағы 8 әріп е, ю, я, ша, ц әріп әріптерімен белгілері мүлде жоқ. Жұртшылық әзірге дәйекшеден құтылғандарына қуанып жатса, министрлер апострофтың қиындықтарын елбасыға айтып акутқа ауыстырдық деді. Елбасы біздің айтқанымызды, мамандардың айтқандарын естіп, осы жаңа нұсқаны енгізіп отыр. Бұл деген өте дұрыс, елбасы дұрыс шешімді ойлауға болады. Келе жылдан бастап мектептерге акутты әліпби пилоттық жоба ретінде оқытыла бастайды. Екі жылдан кейін бастауыш сыныптар алғашқы әріптерін кириллицамен емес латын графикасымен жазатын болады. Ал Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығы бекітілген тарихи күнмен құттықтауға асыққан академиктер мен тіл мамандары латынға әзірден бастап көшу керек деп ұран тастады. Және тек қана қазақша оқитындар ғана емес, ұлты мен ұлысына қарамастан бүкіл халық акут әліпбиін үйренсін деген ұстанымда. Мен қазақстандықпын деген ұлтына қарамай, ұлысына қарамай, менің елімнің әрпі деп, баласына да, үлкені де, бізде, мысалы, осы бәріміз кириллицаменен сауат ашқан азаматтар, біз үшін қиын болуы мүмкін, бірақ айтады ғой, жаңадан әліпби үйренсең, жаңадан тіл үйренесең, жасарасың, жаңарасың деп. Бізде қартайдық демейміз, бізде партаға отырамыз. Алайда жаппай ұрандаған мамандар да, министрлер де акутты әліпбиді кімдер ұсынғанын, ю-я әріптері бар сөздердің қалай жазылатынын, бүкіл әлем қолданатын удың үстіне үтір қойып, неге оны қимағандарын сол күйі айтпады. Это уже вопрос лингвистам. Я чиновник. Осылайша қазақ әліпбиінің латын графикасына негізделген нұсқасы қоғамда әлі біраз дау туғызып өзгеретін сияқты. Бірақ президент бекіткендіктен қазақ елі 2025 жылға дейін акутты әліпбиге толық көшуі тиіс. Айтпақшы, арбаның алдына түсіп асыққандар әкімдіктің алдындағы тақтайшалар мен көшетауларын дәйекшелі әріптермен жазып тастаған еді. Енді сол шенеуніктерге жаңадан жұмыс табылған сияқты. Гүлбану Әниятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.